Маңғыстау облысы бойынша қорғаныс істері жөніндегі департамент басшысының бірінші орынбасары 20 жыл бойы жалған дипломмен қызмет етіп келген. Бұл деректі Ақтау гарнизоны әскери прокуратурасы анықтап отыр. Жасұлан Дүйсенов бұл дипломмен 1994 жылы Қарақия ауданында еңбек жолын бастап лейтенант шенін алған. Полковник дәрежесіне дейін көтерілген ол спорт және туризм академиясының баскетболшы мамандығын қалай алғаны белгісіз. Өйткені ол бұл оқу ордасынан 5-ші курста шығып қалған екен. Бұл дерек бойынша Қылмыстық кодекстің 385-ші бабы 3-ші бөлім бойынша іс қозғалып тексерілді. Полковник өз қылмысын мойындамаған. Алайда әскери сот оны кінәлі деп тапты. Сот шешімі заңды күшіне енді, бірақ полковник өз жазасын өтеуден босатылды. Өткені қылмыстың жасалу мерзімі айтарлықтай өтіп кеткен. Қазір оның қызметіне қайта келуі, келмеуі және осы кезге дейін қол жеткізген шенін қалдыру-қалдырмау мәселесі қорғаныс министрлігінің қарауында.